Ішінде үйлі болып қалдық. Өзіміз Қуанышты. ойламаппыз. Сол июнь айында тіркелдік сізге, июнь айында. Кішкене қорқыныш болды. Сонымен енді орындалды арманымыз. Көп рахмет сізге. Осы февраль айында уже үйді алдық кілтін қолымызға. В общем, Рой кооперативінің бүкіл пайщиктеріне рахмет айтып жатыр, көмектесіп, осылай жас отауға үй алып бергенбіз. Неше бөлмелі үй, қай қаладан? Үш бөлмелі үй, үш бөлмелі. Осындай үйлі болып қалдық. Өзіміз Ой, алдық. керемет, үйлеріңіз берекелі болсын, шаңырағыңыз биік болсын, иншалла. Енді түсінемін, басында әрбір адам рахмет. қорқады, иә, сенімсіздік болады әрбір адамда, өйткені это нормально. Жаңағыдай бола ма, болмай ма деген сияқты күмәнданып қарайды адамдар. Рисковать кеттік. Так что всем говорю, рискуйте, не қорықпаңыз.